Жетісу облысы Көксу ауданындағы зауыт қант қызылшасын қабылдауды 10 күнге тоқтатты. Кәсіпорын директор Алтынбек Абатовтың айтуынша, көкөністің тамыр жемісін сақтау алаңында әзірге бос орын жоқ. Бірақ қазір зауыт қалыпты режимде жұмыс істейді. Тәулігіне 2000 тонна шикізатты қайта өңдеуге қауқарлы. Осыған байланысты Ақсу ауданында орналасқан тағы бір кәсіпорын Ескелді, Көксу, Қаратал және Кербұлақ аудандарынан көкөніс қабылдауын бастады. Бүгінде 33 шаруа қожалығы зауытқа 13 мың тонна шикізат өткізді. Қазіргі таңда біз Ақсу зауытына тасып жатырмыз. Тасыған жаңа жол шығынына әр килограмына 5 теңге Ақсу зауыты төлеп беріп жатыр. Мемлекеттік субсидия 13 миллиард қарастырылған. Бүгінгі күні жаңағы 46 өтінім түсті. Оның 36 өтініміне бүгіннен бастап 1 миллиардтан астам ақша шаруалардың шоттарына аударылатын болды.